Сәлем достар. Бүгін біз Айлина бөлелерімен бірге қызықты ойын ойнайын деп жатырмыз. Бұл ойынның аты сәйкесін тап деп аталады. Мына жерде заттар қойып қойдым. Қазір бір-бір заттан өздері тауып әкетеді. Иә, иә. Кән, Али бастай ғой. Болды, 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 болды. Болды. Али, сен дұрыс таппаның орнына қайтан қой. Орнына қайтан қой. Ал бізде Али таппады. Келесі кезекте Абеке. Абеке, кән, біреуін таба ғой. Жоқ, дұрыс таппадың. Орнына қайтан қойып қой енді. Келесі бізде Аяру. Аяру да бізде дұрыс таппады. Орнына қайтан қоя сал. Енді бізде Айлина келесі кезекте. Айлина да дұрыс таппады, өкінішке орай. Келесі бізде Раяна. Раяна да дұрыс таппады. Бізде дұрыс таппады Әбеке. Енді келесі кезекте Ерасыл. О, Ерасыл, дұрыс таптың. Али, ал, қоя ғой. Келесі Али. Али, ондай емес қой. Сәйкесін тап дейді ғой. Мына жерге қоясың, сәйкесін табу керексің. Қай жерге қоясың? Ой, бұл дұрыс таппады. Болды. Дұрыс таппай қалдың ғой енді. Енді келесі бізде Аяру. Аяру? Ой, дұрыс таппадың. Айлина, енді келесі кезекте. Ой, бұл дұрыс таппадың сен де. Келесі кезекте бізде Раяна. Дұрыс таппады Раяна да. Ерасыл. Дұрыс таппадыңдар. Тоқтаңдар. Енді қараңдар, мен мына жердегі заттардың орнын ауыстырамын. Сосын қайтадан ойнайсыңдар, иә? Қатарға тұрамыз бәріміз. Ал біз мыналардың орнын ауыстырып қойдық. Енді қайтадан ойынды бастаймыз. Али, бастай ғой. Ал, Али. Ой, дұрыс емес. Болды, дұрыс емес екен. Әбеке, енді сен. Әбеке бізде не алады екен? Ура, Әбеке дұрыс таптың. Болды, алып кет. Дұрыс тапты Әбеке. Келесі Аяру. Аяру, келесі сен. Аяру бізде дұрыс таппады, өкінішке орай. Айлина, енді сен. Дұрыс таппадың? Қазір ғана Аяру қойды ғой. Енді Раяна. Раяна дұрыс тапты. Келесі Ерасыл дұрыс таппады. Али, сен. Али, сен. Қойсай. Достар, бізде Раяна мен Али ойыннан шығып кетті. Енді бізде 4 ойыншы, 4 конкурент қалды. Әбеке, бастай ғой. Дұрыс тапты, Әбеке. Аяру, енді сен. Так, Аяру дұрыс таба ма екен бізде? Ой, өкінішке орай дұрыс таппады Аяру. Енді Айлина, сен. Айлина дұрыс таппады. Абек, Ерасыл, сен. Дұрыс таппадың. Енді Абеке, сен. Абекені очерті ғой. Дұрыс таппадың. Абеке, дұрыс таппадың, орнына қайтан қой. Аяру, енді сен. Ура! Аяру дұрыс тапты. Айлина, енді сен. Дұрыс тапты. Айлина да дұрыс тапты. Сопты алды. Ерасыл. Өкінішке орай дұрыс таппады. Енді Әбеке. Дұрыс емес. Бүгін Ерасылдың жолы болмай жатыр. Ура! Аяру дұрыс тапты. Да, достар, біздің ойынымыз аяқталды. Бұл жерде Ерасыл бүгін жолы болмады. Ерасылдың, Әбекенің жолы болды. Кім қанша заттан алды, көрсетіңдер. Әбеке екеу, Айлина біреу алды, иә. Бұл жерде қазір Ерасылдың жолы болмады. Бізге Ерасылға наны береміз. Өз сияқты тәттірек береміз. Ура! Ерасыл қуансын. Берем, қазір қалғандарын берем. Достар, осымен біздің ойынымыз аяқталды. Пока!